Қол жұмсап, қол ұзартып отырғандар қазіргі заманда да жетіп артылады. Осыған қарап, құл иеленуші дәуір өткеннің еншісі деп қарауға да болмайтын тәрізді. Қазіргінің жалшысы әрине қол аяғы кісенделмеген, бірақ құжат жүзінде аяғын аттап баса алмайды. Бразилия соттары тіптен мұндай арыздардан көз ашпайды деседі. Былтыр бұл елде өз қызметкерлерін құлша жұмсаған 300-ден аса компанияға елдің еңбек министрлігі айыппұл салған. Мұндай кәсіпорындардың қызметкерлері ауыр жұмыс істесе де көп жылғы адал еңбекақыларын ала алмай жүр. Бұл кісілер тәулігіне 20 сағаттан аса жұмыс істейді. 5 минуттық үзіліс алудың өзі мұңға айналған. Тіпті түскі ас туралы ешкім ауыз ашпайды. Заманауи құлдық термині іс жүзінде жүзеге асуда. Бүгінгі таңда мамандар тек Бразилияның өзінде осындай 160 миллионнан аса басыбайлы құлдардың бар екенін есептеген. Біз күніне осы тектес 10 шақты арызды тіркейміз. Заң бойынша істі соттың қарауына жолдаймыз. Егер адам құқығына қысым жасалса, сол кәсіпорынға санкция салынады. Мекеме иесіне қомақты айыппұл төлетіп, бостандығын шектеуге дейін жаза қолданылады. Көбіне сотқа шақыру қағазын Рио-де-Жанейроның жұмыс берушілер алады екен. Аталған мәселеге байланысты өткен жылы 800 сот отырысы өткен. Қозғалған істің 70%-ында арыз иесі жеңіске жетіп, өтемақы алған. Тізімде келесі тұрған Сан-Паулу қаласы. Мұнда тіпті заманауи зәулім ғимаратта жұмыс істейтін кеңсе қызметкерлері де құл болып жүр. Адамдар өркениеті дамыған қалада өмір сүрсе де құқықтары жиі бұзылып жатады. Ондай жағдайда жұмыстан өз еркімен кетіп бәрін ұмыту керек десек те, көбіне қызметкерлер қатаң келісім шартқа отырады да ол шартты бұзғылар келмейді. Еңбек заңнамасы көбіне елдің солтүстік шығысында жиі бұзылады екен. Арыз шағымдардың көптігі соншалық, қант құрағы алқаптары мен ет өнімдерін қайта өңдейтін ондаған кәсіпорын жабылып қалған. Бразилияның көмір шахталарында да ереженің сақталмайтындығы белгілі болды. Дәурен Ақашұлы, Юлия Михеева, Рафаэль Франзони, хабар 24, Бразилия.